Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, келеферде ақпарат тізгінші Шерхан Шамбалалы. Астанада биыл 6000-ға жуық түлек мектеп бітірді. Оның бүгінге дейін 40-тан астамы Назарбаев университетіне оқуға түскен. Көпшілігі республикалық және халықаралық білім бәйгелерінің жеңімпаздары. Үздік түлектерді білім басқармасы арнайы алғыс хаттармен марапаттады. Триумф балы үздік түлектер мен мектеп директорларының дәстүрге айналған шарасы. Әсемен мен мектеп вальсы ерекше есте қалатын салтанат. Биыл 5870 астаналық 11-ші сыныпты бітірді. Мәулен Манас солардың бірі, бірнеше білім додаларының жеңімпазы. Білімін Назарбаев университетінде жалғастырамын деп шешіпті. Біздің сыныпта 32 адам бар. Олардың арасында 5 адам түсті Назарбаев университетіне, фаундейшн программына. Мен сол тесттен өттіп, IT саласында оқиын деп жатырмын. Астаналық оқушылардың әлеуеті жоғары. Оқушылар құрамасы олимпиадалық көрсеткіште соңғы 12 жыл бойы бірінші орында. Ғылыми жобалар конкурсы мен білім бәйгелерінен биыл 180-нен астам медаль жеңіп алған. Мысал үшін 40 түлек осы күнге дейін Назарбаев университетіне, 60-тан астам түлек шетелдік университетке түсіп, оларда енді оқуны жалғастыратын болады. Назарбаев университетін таңдағандардың бірі Анел Турашева. Үш кезеңнен тұратын конкурс пен үлкен бәсекеден өту оңай болған жоқ дейді. Назарбаев университетіне түсу шыны керек қиын болды деп те айтуға болады, бірақ бұл процесс дайындықты талап етеді. Және ол университетке түсу үшін біз көптеген емтихандарды өттік. Математика немесе критикалық ойлау, және ағылшын тілі пәндерінен көптеген емтихандар тапсырып, осы грантқа егер атандым. Университетке түскен үздіктер мектептен қол үзбейді. Оқу ордасының базасында олимпиадалар ұйымдастырылып, мектеп оқушылары мен студенттер тәжірибе алмасады. Математика бойынша, физика, химия, информатика бойынша 125 мемлекет қатысатын олимпиадаға, 6 халықаралық олимпиадаға балаларды дайындап жатырмыз. Ойлаймын, өте жақсы. Біздің қоржынымыз алтын, күміс, қола медальға жақсы көп алып келеді. Айта кету керек, Назарбаев университеті бүгінге дейін 3 рет түлектерін ұшырды. Оның ішінде жоғары білім беру мектебін бітірген 50-ден астам маман бар. Дулат Абибулаев, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде тарихшы, әдебиеттанушы, филолог Серік Негимовтың қатысуымен көркем мәтінді зерттеудің теориясы мен тәжірибесі атты конференция өтті. Шараға ғалымның оқушылары мен үзеңгілес әріптестері қатысты. Филология ғалымдарының докторы Серік Негимов түрік мәдениетін зерттеуге үлгі үлес қосты. Ғалым түрік әдебиетін көне замандардан бүгінгі уақытқа дейін зерттеп келеді. Ол халыққа өз әдебиетін тарихи оқиғалармен байланыстырғандардың бірі. Солтүстік Қазақстанның перзенті 35 жасында 1965 жылы көлік апатына қайтыс болған Айқын Нұрқатовтың 5 томдығын шығардым. Алаштың азаматы қайраткері Міржақып Дулатовтың Нәзипа Құлжанованың томын шығардым. 1992 жылы Қазақтың батыр сөздерінің кітабын шығардым. Менің шығармашылығым жөнінде жан жақты баяндамалар болмақшы. Сондықтан алдыменен осы Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ұжымына шексіз рахмет. Австриядағы халықаралық жемқорлыққа қарсы академия қазақ елімен жемқорлыққа қарсы күресте ынтымақты арттыруға ниетті. Осы мақсатта мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев шетелдік әріптестермен өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Сапар барысында агенттік төрағасы Біріккен ұлттар ұйымының Венадағы өкілдігінде бірқатар екіжақты кездесулер өткізді. Терроризм, экстремизм, есірткімен қарудың заңсыз айналымы, адам саудасы, кибер қылмыс, сыбайлас жемқорлық. Бұл бүгінде жаһан жұртын алаңдатып отырған басты проблемалар. Соңғысы, жеңішінен жалғасқан жемқорлықпен Қазақстан қазір қалай күресіп жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының Венадағы кеңсесінде Алик Шпекбаев бастаған қазақстандық делегация шетелдік әріптестерімен осы мәселені қызу талқылады. 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес стратегиясы аясында Қазақстанда жаңадан 60 заң қабылданды. Мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы 2,5 есеге көбейтілді. Үкімет қазір жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыруға барын салып жатыр. Алик Шпекбаев Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыс жөніндегі басқармасының атқарушы директоры Юрий Федотовпен кездесуде халықаралық конвенцияға сәйкес елде атқарылып жатқан шараларды баяндады. Соңғы реформаларға шетелдік ұйым өкілдері жоғары баға беріп отыр.
Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының жемқорлыққа қарсы конвенциясын орындап, жемқорлықпен күресте белсенділік танытып отырған көшбасшы елдердің қатарында. Қазақ елі кеселге қарсы заңнаманы осыдан 20 жыл бұрын қабылдады. Осы уақыт аралығында елдеріңізде біраз өзгеріс болды. Адамдардың менталитеті, мемлекеттік құрылымдардағы тәжірибелер өзгерді. Сондықтан Қазақстан сыбайлас жемқорлыққа қарсы халықаралық конвенцияның талаптарын сәтті орындап отырған мемлекет деп мен толық айталамын. 2017 жылы біздің рейтинг Transparency International-дың рейтингінде біз 9 орынға жоғарыладық. Ол енді ашықтық, транспаренттік, сонымен қатар агенттіктің өзінің арнайы жұмысын жүргізуге байланысты. Әлеуметтік кеселдің тамырына балта шабу үшін Австрия үкіметі де Қазақстанмен ынтымақты бекемдеуге ниетті. Мұны елдің экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлықты тергеу жөніндегі бас прокурорының орынбасары Беатрикс Винклер қазақ делегациясымен кездесуде мәлімдеді. Тараптар әсіресе мемлекет қаржысын қымқырып, шетелге қашып кеткен экономикалық қылмыскерлерді экстрадициялау бойынша күш біріктірмек. Бұл халықаралық құқықта осындай бір қағида бар. Егер өзің сұрап жатқан елге қайтармаса, онда сұрап жатқан елдің талабына сай бұл кісінің осы елде жүруіне мүмкіндігі бар ма жоқ па, болған елінде қылмыс атқарылды ма жоқ па, соны тексеруге міндетті. Егер сен экстрадицияламасаң, онда өзің соттап қара деген қағида егер орындалса, онда біз соғанда құбақып дайымыз. Экономикалық қылмыстармен, сыбайлас жемқорлықпен қалай күресуге болатын, қазақстандық мамандар халықаралық жемқорлыққа қарсы академияда тереңге келетін болады. Біріккен ұлттар ұйымының қолдауымен 2010 жылы құрылған академия жемқорлыққа қарсы күрес жүргізетін кәсіби мамандар дайындап, ғылыми зерттеулер жүргізумен айналысады. Академия ректоры Мартин Кройтнер мен еліміздің мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алек Шпекбаев өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Осы келісім аясында халықаралық академия сарапшылары, профессорлары Астанада дәріс оқып, білгенмен бөліседі. Біздің студенттер Австрияда тәжірибе алмасады. Қос тарап бірігіп қыркүйекте Венада сыбайлас жемқорлыққа қарсы арнайы басқосу ұйымдастыруды көздеп отыр. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Вена, Австрия. Ақтау қаласында тұңғыш рет IT сыныптар ашылды. Мұнда 8-16 жас аралығындағы алғыр балалар білім алады. Олар бағдарламалау негіздерін үйреніп алгоритмдер жасайды. Жоба Нұр Отан партиясының 10 бастамасының бірі. Сандық Қазақстан бағдарламасының аясында жүзеге асқан бастама әлі жалғасын табады. Жыл соңына дейін 33 мектепте ашылады. Жалпы Қазақстанның 1000 мектебінде пайдалануға беріліп, 450 мың оқушы қамтылады. Бастама жұмыс нарығындағы тапшылықты жояды, дейді мамандар. Шәкірттерімізді, оқушыларымызды, балаларымызды ойлау қабілетін жетілдіру, біріншіден, екіншіден қызығушылығын арттыру, одан кейін ғылыми зерттеулермен жұмыс жасауға және сандық технологиялармен тез жетік меңгеру арқылы инновациялық технологияларды жетік меңгеру жолында қолданып отырған бұл бағыт. Оқушылардың заманға сай сандық технологиялар арқылы білімін арттыруға бағытталған жоба Ақтөбеде де басталды. Мұндағы мектептердің бірінде алғаш рет IT кабинет ашылды. Сынып заманауи 26 компьютер, 3-ті принтер, жоғары жылдамдықтағы интернет және қажетті веб бағдарламалармен жабдықталған. Мұнда тек мектептің балалары ғана емес, жаз мезгілінде білім ұясы жанындағы лагердің тәрбиеленушілері де білім алмақ. Алдағы уақытта облыстың 20 мектебінде IT класс ашу жоспарланған. Оның 8-і қалада болады. Балдар автоматизацияға үйренеді, жалпы физиканың заңдарын практика жүзінде қолдануға үйренеді. Программированиеде жалпы болашақ әрбір IT технолог программированиені білу қажет деген қазіргі таңда жалпы сұраныс болып жатыр. Сол сұранысты біздер іске асырып жатырмыз. Ғасырға жуық ұлттың үнжәресі атанған радионың халқымыздың тарихында алар орны бөлек. Қазақтың талай айбоз азаматтары еңбек етті. Қайталанбас ғажайып дауысты Әнуарбек Байжанбаев, тау тұлғалы ақын Мұқағали Мақатаев қызмет істеген жер. Олардың ізін басқан жандардың кейбірі қазірде ардагер. Ғасырға жуық тарихы бар қарашаңырақ қызықтарының айдары мол. Олармен тілшіміз Сәуле Алдамұратқызы әңгімелесіп қайтты.
Осыдан 35 жыл бұрын радиоға келген Кенжебек Әбдімәуленовке қарашаңырағы әлдестік. Ардагер журналист қолы қалт етсе, Қазақ радиосына келіп сағынышын басады. 1982 жылы радиоға келген редактор көбіне ауыл адамдарының тіршілігі туралы қызықты материалдар жасайтын. 1998 жылдан бастап елбасының «Қазақстан 2030» ұзақ мерзімді бағдарламасы аясында үкімет арнасы хабарын ашып, оны 2007 жылға дейін үзбей жүргізді. Біздің кезімізде мұндай болған жоқ. Біздің кезіміздегі қиындықтар, мысалы, біз таспаға жазамыз. Пленканы кәдімгі қиып, монтаждаған кезде бір кішкентай бір 5 минут қабырға сен болмағанда жарты сағат 40 минут уақытың кетеді. Қазақ радиосының телеэфирінен толғау мен өсиет насихатқа толы термені бастаймыз. Ал көпшілікке жыршылығымен таныс Қошан Мұстафаұлының радиоға келуінің өзі бір қызық. Ауыл шаруашылығы институтының жеміс-жидектер факультетіне оқуға түскен бозбаланың есіл-дерті өнер болып, ақыры осы саланың майталман маманын айналды. Бұған дейін түрлі қызмет атқарған жыршы-термеші 40 жастан асқан соң ғана 2007 жылы Қазақ радиосына келді. Оның інжу Маржан, терме хабарлары 10 жылдан бері эфирден түскен емес. 500-ге тарта хабар жасадым Қазақ радиосында. Осы біздің тарихымыз жөнінде, батырлар, жыраулар поэзиясы жөнінде, қанша біздің жерімізді қорғап қалған кешегі жаугершілік кезіндегі батырларымыз, бабаларымыз. Тоқтамайтын себебі Қазақтың тарихы. Жазушы Темірхан Мұмбекұлы Түркістан. Қызыл диктофонын рухани серік еткен Темірхан Момбекұлының осылай жаны жай табады. Дикторлардың дауысы жазылған құрылғыны жанынан бір елде тастаған емес. Қазақ радиосында 30 жылдан астам уақыт еңбек еткен ардагердің есімі ерек. Ол қасиетті Қазақ жері хабарын елді велосипедпен аралап жүріп дайындаған. Әдеби драмалық хабарлар бас редакциясында істедім. Бұнда енді ылғи әдеби хабарлар тікелей жүргізіндегі керемет дастандар, сосын жазушылардың прозалық драмалық шығармаларын жүргізіп отырмын. Ақын жазушылармен жұмыс істеймін, өнер адамдарымен, сосын драматургтермен, сыншылармен, әдебиетшілермен, сосын мына театрдың актерларымен жұмыс істеймін көбінесе. Биыл радиоға 95 жыл. Жылдар өткенмен ғасырға жуық тарихы бар Қазақ радиосы өзіндік үнін жоғалтқан жоқ. Қара шаңырақтың қазығы болған майталман журналистердің үні де мәңгі есте қалары анық. Сәуле Алдамұратқызы, Амангелді Сейітхан, Замир Убайдаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, келесі ақпарат түскі бірде, жүздескенше.